Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – өнімділік. Бүгінгі сабақта өнімділікке берілген есептерді шығарасыңдар. Жұмысты есептеуге берілген есептерді орындамас бұрын, ең алдымен шамаларды бір пысықтап алыңдар. Жұмысты табу үшін, яғни орындалған жұмыс көлемін анықтау үшін еңбек өнімділігін немесе уақыт бірлігі ішінде орындалған жұмысты барлық жұмысты орындауға кеткен уақытқа көбейтеміз. Өнімділікті табу үшін жұмысты уақытқа бөлу керек. Ал уақытты табу үшін жұмысты өнімділікке бөлеміз. Есте сақтайық. А әрпімен орындалған жұмысты белгілейміз. Ал көлем бұл белгілі бір уақыт бірлігі ішінде орындалған жұмыс. Немесе жұмысты орындау жылдамдығы. Ал Т әрпімен барлық жұмысты орындауға кеткен уақытты белгілейміз. Осы формуланы басшылыққа ала отырып, есептеулер орындайық. Бірінші тапсырма, сұраққа жауап беріңдер. Анасы мен қызы мәнті түйіп жатыр. Анасы 1 минутта 3 мәнті, ал қызы 2 мәнті түйді. Олардың әр қайсысы 10 минутта қанша мәнтіден түйеді және қайсысы жылдам жұмыс істейді. Анасы мен қызы қандай өнімділікпен жұмыс істегенін айтыңдар. Есепте не белгілі? Есепте анасы мен қызының жұмыс істеу жылдамдығы белгілі, яғни еңбек өнімділігі белгілі. Анасы 1 минутта 3 мәнті түйетін болса, қызы 1 минутта 2 мәнтіден түйеді және уақыт белгілі. Демек, барлық мәнтіні түйуге кеткен уақыт белгілі. Не белгісіз? Жұмыс белгісіз, яғни орындалған жұмыс белгісіз. Орындалған жұмысты табу үшін жұмысты есептеу формуласын басшылыққа аламыз. Орындалған жұмыс көлемін анықтау үшін еңбек өнімділігін барлық жұмысты орындауға кеткен уақытқа көбейту керек. Егер де анасы 1 минутта 3 мәнтіден түйетін болса, 10 минутта қанша мәнті түйетінін есептеу үшін қандай амал қолданамыз? Ал қызы 1 минутта 2 мәнтіден түйетін болса, 10 минутта қанша мәнті түйетінін білу үшін қандай амал қолданамыз? Көбейту амалын қолданамыз. 10 мен 3-тің көбейтіндісі 30-ға тең. 10 мен 2-нің көбейтіндісі 20-ға тең. Жауабын оқыңдар. Анасы 30 мәнті, ал қызы 20 мәнті түйеді. Қайсысы жылдам жұмыс істейді? Яғни, анасы жылдам жұмыс істейді. Айна аспаз болғысы келеді, ол құймақ пісіре алады. Егер оның жұмыс өнімділігі 1 минутта 2 құймақ пісіретін болса, ол көрсетілген уақыт ішінде қанша құймақ пісіреді. Кестеге назар аударамыз, не белгілі? Уақыт белгілі, және еңбек өнімділігі белгілі, яғни айнаның 1 минутта 2 құймақ пісіретіні белгілі. Не белгісіз? Жұмыс белгісіз. Орындалған жұмыс көлемі белгісіз. Орындалған жұмыс көлемін есептеу үшін формуланы басшылыққа аламыз. Жұмыс көлемін анықтау үшін еңбек өнімділігін, яғни жұмыс істеу жылдамдығын деп айтуға болады, немесе уақыт бірлігі ішінде орындалған жұмыс деп айтуға болады, уақытқа көбейтеміз. Демек, барлық жұмысты, яғни барлық құймақты пісіруге кеткен уақытқа көбейтуіміз керек. Егер де айна 1 минутта 2 құймақ пісіретін болса, мына көрсетілген уақыт бірлігінде барлығы қанша құймақ пісіретінін қалай анықтаймыз? Минутына 2 құймақ пісірсе, 2 минутта қанша құймақ пісіреді? 2 мен 2-нің көбейтіндісі 4-ке тең. Демек, 2 минутта 4 құймақ пісіреді екен. Егер минутына 2 құймақ пісірсе, 4 минутта қанша құймақ пісіре алады? 2 мен 4-тің көбейтіндісін есептеу нәтижесінде 4 минутта 8 құймақ пісіргенін
анықтадыңдар. Минутына 2 құймақ пісірсе, 6 минутта неше құймақ пісіреді? Демек, 2 мен 6-ның көбейтіндісін анықтау нәтижесінде 6 минутта 12 құймақ пісіретінін анықтадыңдар. Минутына 2 құймақ пісіретін болса, 7 минутта неше құймақ пісіреді? 2 мен 7-нің көбейтіндісін есептеу нәтижесінде 7 минутта 14 құймақ пісіретінін білдіңдер. Минутына 2 құймақ пісірсе, 9 минутта қанша құймақ пісіретінін анықтаймыз. 2 мен 9-дың көбейтіндісі 18-ге тең, демек 9 минутта 18 құймақ пісіретінін білдіңдер. Т минутта мұнда әріппен берілген. Т минутта қанша құймақ пісіретін анықтау үшін әріпті өрнек құрамыз. 2 Т-ға тең болды. Берілген кестені қалай толтырдық? Назар аударыңдар. Бірінші қатарға уақыт бірлігі берілген. Екінші қатарға 2 минутта, 4 минутта, 6, 7, 9 және Т минутта қанша құймақ пісіргенін өрнектеп жаздық. Төртінші тапсырма. Есептің шешуін жазыңдар. Кестемен берілген. Тәжірибелі шебер жұмыс істеген. Шебердің еңбек өнімділігі белгілі, яғни шебер 1 сағатта 14 бөлшек дайындаған. Шебердің орындаған жұмыс көлемі белгілі, 84 бөлшек дайындаған. Шебердің осы 84 бөлшекті орындауға жіберген уақыты белгісіз. Уақытты анықтау формуласын басшылыққа аламыз. Барлық жұмысты орындауға жіберілген уақытты анықтау үшін орындалған жұмыс көлемін еңбек өнімділігіне бөлеміз, немесе уақыт бірлігі ішінде орындалған жұмысқа бөлуіміз керек. Егер шебер 1 сағатта 14 бөлшектен дайындайтын болса, 84 бөлшекті дайындау үшін қанша уақыт жұмсайды? 84 пен 14-тің бөліндісі 6-ға тең. Демек, шебер 6 сағат жұмыс істейді екен. Жас жұмысшының еңбек өнімділігін қарастырайық. Жұмысшының еңбек өнімділігі белгілі, яғни 1 сағатта қанша бөлшек дайындағаны белгілі. Уақыт белгілі, яғни барлық бөлшекті дайындауға жұмсаған уақыты белгілі. 4 сағат не белгісіз? Жұмыс белгісіз, яғни шебердің орындаған жұмысының көлемі белгісіз. Жұмысты табу формуласын басшылыққа аламыз. Орындалған жұмыстың көлемін анықтау үшін еңбек өнімділігін, яғни берілген уақыт бірлігі ішінде орындалған жұмысты, барлық жұмысты орындауға жіберген уақытқа көбейтуіміз керек. Егер жұмысшы сағатына 10 бөлшектен дайындайтын болса, 4 сағатта қанша бөлшек дайындайды? 10 мен 4-тің көбейтіндісі 40-қа тең. Ендеше жұмысшы 40 бөлшек дайындайды. Келесі есептеуді талдайық. Шебердің шәкірті жұмыс істейді. Шебердің барлық бөлшекті дайындауға жұмсаған уақыты белгілі, 2 сағатқа тең. Орындаған жұмыс көлемі белгілі, 14 бөлшек дайындаған. Не белгісіз? Шебердің шәкіртінің еңбек өнімділігі белгісіз, яғни уақыт бірлігі ішінде орындаған жұмысы белгісіз, немесе шебердің жұмысты орындау жылдамдығы белгісіз. Өнімділікті анықтау үшін қандай формуланы басшылыққа аламыз? Өнімділікті есептеу үшін орындалған жұмыс көлемін барлық жұмысты орындаған уақытқа бөлуіміз керек. 14 пен 2-нің бөліндісі 7-ге тең. Демек, шебердің шәкірті сағатына 7 бөлшек дайындаған. Сабағымызды қорытындылаймыз. Өнімділік, уақыт, жұмысқа кеткен уақыт, жұмыстың өзара байланысын тапсырма барысында қолдандыңдар. Және формулаларды пайдаланып түсіндірдіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.
Сәлеметсіңдер мен оқушылар. Бүгінгі сабақтың тақырыбы мамандықтың бәрі жақсы. Сөз және оның мағынасы. Бүгінгі сабақта мәтіннен синоним, антоним, амонимдерді табасыңдар. Сөз мағынасын ажыратасыңдар. Оқушылар, біз мамандықтар әлемі деген жаңа бөлімді бастаймыз. Бұл бөлімде нені білеміз? Қазір танысайық. Түрлі дерек көздерден қажет ақпараттар табуды, жаңа сөздердің мағынасын анықтауды, күрделі сөздерді бір-бірінен ажыратуды, олардың жасалу, жазылу емлесін меңгеруді, бірігу, қосарлану, тіркесу жолымен туынды сөз жасауды, тұрақты сөз тіркестерінің мағынасын түсінуді, сөйлеу барысында қолдануды үйренесіңдер. Балалар, суретке назар аударамыз. Біз сөздің әр түрлі мағына беретінін білеміз. Мысалға, сөз заттың аты болады, қимылдың аты, санның аты және сапаның аты болады. Мына жерден үй ішіндегі заттарды көріп тұрмыз. Жиһаз, кітаптар, шам, құраптарды көріп тұрмыз, е? Бұлар заттардың аттары. Енді мына суреттен құстарды көріп тұрмыз. Құстар сан алуан болады. Олар ұшады, қонады, ұя салады, жұмыртқалайды. Міне осы ұшады, қонады, жұмыртқалайды деген сөздер заттың қимылын білдіріп тұр. Біз дүниені, әлемді білу үшін сөз мағынасын жақсы білу керек екенбіз. Сөз мағынасын жақсы білсеңдер, қоршаған ортаны да жақсы түсініп танитын боласыңдар. Олай болса, балалар, сөз мағыналары үш топқа бөлінеді екен. Синоним сөздер, антоним және амоним. Синоним сөз дегеніміз мәндес сөздер. Антоним сөздер мағынасы қарама-қарсы сөздер. Амоним дыбысталуы бірдей, мағыналары әр түрлі сөздер екен. Олай болса, келесі тапсырманы орындайық. Сөздерді мағынасына қарай жіктеңдер. Ойланамыз, қайсы синоним, қайсы антоним, қайсы амоним екен. Жіктеп болсақ, тексеріп көрейік. Синоним сөздер – ұстаз, мұғалім, тәрбиеші. Бұлардың мағыналары жуық, жақын сөздер. Енді антоним сөздерді табамыз. Олар жоғары төмен, жылдам баяу. Яғни мағыналары қарама-қарсы сөздер екен. Оқушылар, енді амоним сөздерді табамыз. Музыка кілті. Аспап қорабының кілті. Бұлардың дыбысталуы бірдей, мағыналары әр түрлі екен. Олай болса, балалар, үшінші жаттығуға назар аударамыз. Тірек сөздермен суретті пайдаланып, сөйлемдер құрастырамыз. Бізге қандай тірек сөздер берілді? Қазір соны оқиық. Қою сұйық, тәтті ашы, ыстық суық, қатты жұмсақ. Олай болса, уақыт кетті. Енді тексеріп көрейік. Дұрыс әзірленген тағам адамның жақсы көңіл күйінің кепілдігі. Аспаз дәмді тағам пісірді. Ыстық тамақты әжем сүйсіне жеді. Міне оқушылар, тірек сөздер арқылы сөйлемдер құрадық. Осы дәмді тағамды кім пісіреді? Әрине аспаз пісіреді. Олай болса, суретке назар аударамыз. Кімдерді көріп тұрмыз? Теңізшілерді көріп тұрмыз, е? Теңізшілер деген сөзді естісек, көз алдымызға теңіз келеді және кемелер елестейді екен. Олай болса, біздің келесі оқитын мәтініміз осы теңізшілерге байланысты болады екен. Теңізші, бәріміз мәтінді бірге оқимыз. Теңізші мамандығы әр нәрсеге әуесқой, елгезек, ержүрек балаларды ерте замандардан бері қызықтырумен келеді. Теңізші мамандығы өте қиын да қатерлі. Аспан айналып, жерге түскен ыстықта да,
Сақылдаған сары аязда да, көзге түртсе көргісіз, тас қараңғыда да, аяғының асты көрінбейтін соқыр тұманда да, сұрапыл дауылдарда буырқанған таудай толқындар кемені көкке атып, қақпақыл ойнаған сәттерде де теңізші өз орнында жұмыс үстінде болады. Сондықтан теңізшілер өжет, батыл, өз ісіне тиянақты болуы қажет. Оқушылар, мәтінде қай мамандық есі туралы болды? Теңізші мамандығы туралы болды. Ол қандай мамандық екен? Қиында қатерлі мамандық екен. Барлық қиындықтарға шыдау керек екен. Оқушылар, енді сендерге тапсырма. Осы мәтіндегі синоним сөздерді табамыз. Қандай синоним сөздер бар? Өжет, батыл, яғни мағыналары жуық сөздер екен. Енді қарамен берілген сөздердің антонимін табамыз. Қиын, оңай, ыстық, суық, қараңғы, жарық. Яғни бұл сөздердің мағыналары қарама қарсы екен. Оқушылар, енді теңізші болу үшін қандай қасиеттер керек екен? Ойланамыз. Ең алдымен батыл болу керек екен. Ештеңеден қорықпау керек екен. Өжет болу керек. Тиянақты болу керек екен. Және ұқыпты болу керек екен. Осы қасиеттер болса, сендер де теңізші бола аласыңдар. Оқушылар, 5-ші жаттығуға назар аударамыз. Желкенді қайықтарды дұрыс орналастырсаңдар, теңізшілер ұнататын сөйлем шығады. Енді соны тауып көріңдер. Ол қандай сөйлем екен? Теңіз батылдықты ұнатады. Оқушылар, берілген мақалдарды оқимыз. Ашы мен тұшыны татқан білер. Туған жердің күні де ыстық, түні де ыстық. Көз қорқақ, қол батыр. Істеу қиын, сынау оңай. Енді сендерге тапсырма. Осы мақалдардағы антоним сөздерді табыңдар. Ол қандай сөздер екен? Тексеріп көрейік. Ашы, тұшы. Күні, түні. Қорқақ, батыр. Қиын, оңай. Яғни, бұл сөздердің мағынасы қарама қарсы екен. Оқушылар, бүгінгі сабақта біз нені білдік? Мәтіннен синоним, антоним, амонимдерді тауып, сөз мағынасын ажыраттыңдар. Оқушылар, осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар. Сабақтың тақырыбы – ауаның маңызы қандай? Бүгінгі сабақта адам тіршілігі үшін ауаның маңызды екенін түсінесіңдер. Ауаның түрлі салаларда қолданылуын білесіңдер. Ауаның ластану жолдарын анықтап, тазарту шараларын үйренесіңдер. Балалар, ауаның қандай пайдасын білесіңдер? Дұрыс, ауамен барлық тірі ағзалар тыныс алады. Олай болса,
күнделікті өмірде ауаның қандай қасиетін қолданамыз? Ия, ауаның серпімділік және сығылу қасиеттерін күнделікті өмірде жиі пайдаланамыз. Қай суретте ауаның серпімділік, ал қайсысында ауаның сығылу қасиеттері көрсетілген? Ажыратып көрейік. Шарды үрлегенде ауа серпіліп шығып атыр, шардың ішіне толып жатыр. Ал шарды екі бүйіріне қысқанда сығылу қасиеті жүзеге асып жатыр. Ауаның осы қасиеттері тағы қандай кезде қолданылады? Мысалы, велосипедтің дөңгелегін, не болмаса арбаның дөңгелегін, суға түсетін шарымызды үрлегенде ауаның осы қасиеттері қолданылады. Сонымен ауаның қандай қасиеттері бар? Ауаның пішіні жоқ, ауа серпіледі, сығылады, ауа түссіз, мөлдір, ол жылуды жақсы сақтайды, ауаның дәмі, иісі жоқ, ауа жануға көмектеседі, және қозғалады. Ауа бізді қоршап тұратынын, және оның барлық тірі ағза үшін қажет екенін білеміз. Ауаның құрамындағы оттектің маңызы зор. Ол тек тыныс алу үшін ғана емес, ағаш, көмір, мұнай өнімдері, газ сияқты денелердің жануы үшін де қажет. Мысалы, табиғатта бір зат шірсе, татпасса, немесе ашыса, не бүлінсе, бұл үдерістер оттектің қатысуымен жүреді. Біз қандайда бір затты қыздырсақ, оның көлемі ұлғаяды. Ал суығанда тығыздалады. Ауаның қозғалуы, жылуды нашар өткізуі сияқты қасиеттер табиғатта маңызды рөл атқарады. Тіпті қандайда бір дыбыс шықса да, ол ауаның таралуы арқылы естіледі. Адам ауыр жағдайда тыныс алуы қиындағанда оттек жастықшасын пайдаланады. Альпинистер, сүңгуірлер, шахтада, химия өнеркәсібінде, өрт кезінде және ұшақта тыныс алуды қамтамасыз ету үшін оттек баллондарын пайдаланады. Зерттеушілер үй ішіндегі ауаның сырттағы ауаға қарағанда оның ластанатынын анықтайды. Бөлменің ауасы таза болмаса, адамның денсаулығы нашарлап кетуі мүмкін. Себебі бөлмені желдетпегеннен оттекпен көмірқышқыл газдың ара қатынасы өзгереді. Сондықтан үйдің ауасын жиі тазартып тұру қажет. Бөлменің ауасы қалай ластанса, табиғаттағы ауа да солай ластанады. Олай болса, мына екі суретті салыстырып көріңдер балалар. Бірін қала тіршілігі деп, ал енді бірін ауыл өмірі деп алайық. Айырмашылығы бар ма? Ия, ауылда зауыт, фабрикалар жоқ, көліктер аз. Сол себепті аспан ашық, ауа таза, жасыл желек көп. Ал қалада зауыт, фабрикалар көп, көліктер де көп болғандықтан ауа лас. Себебі олардан шыққан лас ауа табиғатты ластайды. Ұшақтар мен зымырандар аспанға көтерілгенде және қонған кезде олардан зиянды зат бөлінеді. Ол ауаға тарайды. Табиғи құбылыстардың бірі жанартаудың атқылауынан пайда болған күл мен шаң тозаң
сондаяқ найзағай мен аптап ыстықтан тұтанған өрттің түтіні де ауаға араласады. Олар да ауаны ластайды. Осындай ластанған ауаны тазарту әр қайсымыздың борышымыз. Олай болса, ауаны таза сақтауға бағытталған бірнеше шараларды атайық. Көліктерді электр қуатымен жүргізу. Қоқыстарды арнайы жәшіктерге салу. Ағаш отырғызу. Табиғат аясында демалғанда от жақпау. Ауаның ластануын азайту үшін тағы не істеуге болады? Ауаны ластанудан сақтау үшін өнеркәсіп орындарын, жылыту жүйесін, қаладан не ауылда алысырақ салу. Олардан бөлінетін улы газ бен зиянды затты сүзетін тазартқыш орнату. Аулаға, көшеге жасыл желекті көп отырғызу. Себебі өсімдік жапырағы, шаң тозаңды, түтін мен зиянды газды ұстап қалатын жақсы сүзгі болып табылады. Сол үшін де орман отырғызылады. Елді мекендерде жылына екі рет көктем мен күзде көгалдандыру жұмысы жүргізіледі. Қалада отырғызылған ағаштар түтінді, шаң тозаңды, түрлі газды ұстап қалады. Сонымен бірге ағаш шуды бәсеңдетеді. Желдің екпініне тосқауыл болады. Бірақ ағаштардың өзі де зардап шегеді. Ормандағы ағаштарға қарағанда, қаладағы ағаштың тіршілігі қысқа болады. Себебі, орманның ауасы таза, ал қаланың ауасы лас болып келеді. Енді сәйкестендір ойын арқылы сабағымызды бекітейік. Егер ауа қозғалмаса, не болады? Төмендегі сөздерден тиісін тауып орналастырамыз. Егер ауа қозғалмаса, жел болмас еді. Ауада көмірқышқыл газ болмаса, онда фотосинтез үдерісі жүрмес еді. Ауаның құрамында оттек болмаса, ия балалар, тірі ағзалар тыныс ала алмайды. Допты не ғұрлым қатты үрлесе, ол соғұрлым серпімді болады. Ауаның жолын бөгесе, от сөніп қалады. Өте жақсы балалар, барлық тапсырманы дұрыс орындадыңдар. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта жылы ауаның қалай қозғалатынын түсініп, желдің пайда болуын және оның пайдасы мен зияны туралы білдіңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!